Бәріне сәлем! Сіздермен Жаннұр. Бүгін сіздерге фото монтаждау туралы айтатын боламын. Ең алдымен керекті бізге фотоны таңдап, оған жүрекше қойып аламыз, яғни избранный ға сақтап аламыз. Мен осы фотоны таңдадым. Алдымен осы галереядан таңдап алып, содан кейін барып приложение ға кірген жақсы болады. Енді Snapseed деп аталатын приложение ге кіреміз. Оны Play Markеттен жазып алсаңыздар болады. Плюсик ті басып, өзімізге жаңағы керекті жүрекпен белгіленіп тұрған фотомызды таңдаймыз. Бірінші батырманы басып, бізге керекті жарық, тон, барлығын дұрыстап таңдап аламыз. Ол сіздің түсірген фотоңызға байланысты. Кейін мен арт жағын бұлдыр қылғым келді, содан размытие ге кіріп, осылай үлкейттім, яғни 54-ке қойдым. Біздің фотомыз дайын. Жарығы өте жақсы және түстері қанық болып шықты. Осымен енді кейін текст қойып, өздеріңіз обложка жасасаңыздар болады.